Әдеп жөндегі кеңес отырысында ауыл тұрғындарына жер телімін заңсыз табыстады деген негізде әкімнің тәртіптік ісі қаралды. Сондай-ақ ішімдік ішіп масаң күйде көлік басқарған басшының әрекетіне қатысты кеңес мүшелері бірауыздан қатаң сөгіс беру жөнінде шешім қабылдады. Облыс, қала, аудан, ауыл әкімдері тұрғындарға жер телімін беруде жер кодексіне сәйкес жүзеге асырады. Алайда Жалағаш ауданы Ақсуат ауылдық округінің әкімі жер учаскесін жеке меншік құқығына табыстауда олқылықтарға жол берген. Комиссия отырысына қатысуы тиіс 11 мүшенің тек 6-уы қатысып дауыс берген. Негізінде комиссияның құрамы кемінде 7 мүшеден қатысуы тиіс болған. Осылайша аудандық жер комиссиясының 26 қаңтардағы нөмірі 3-ші хаттамалық шешімі негізінде Ақсу ауылдық округінің әкімі Шілдебаев өзінің 15-ші наурыздағы нөмірі 3-ші шешімімен Азамат Шонықбаевқа Ақсу ауылы Әуезов көшесі 26 мекенжайдағы өзіндік қосалқы шаруашылық жүргізу үшін табысталған көлемі 0,6 гектар жер учаскесіне, елді мекен жер санатына қосымша 0,17 гектар жер учаскесі жеке тұрғын үй құрылысы және өзіндік қосалқы шаруашылық жүргізу үшін жеке меншік құқығымен табыстаған. Ауыл тұрғыны есік алдындағы бос жатқан жерді егін шаруашылығына пайдаланамын деп сұраған. Сондықтан ауыл әкімі шешімді жер комиссиясының қорытындысы негізінде қабылдадым деп отыр. Ауылдық жерде өздеріңіз білесіндер 20 сотқа дейін тегін жер беріледі деген. Ол кісі жақында зейнетке шыққан кісі есігін алдындағы егін егуге агроп салуға соған деп келгесін. Мен комиссияның шешімімен келген құзырлылығының ресми келген қағазына сүйеніп шешім шығарды. Әдеп кеңесінің мүшелері мәселені зерделеп, мемлекеттік қызмет туралы заң шеңберінде әкімге тәртіптік жаза қолдануға негіз жоқ деп шешті. Бірақ ауыл әкіміне келесі де құжаттардың заңдылығына жіті мән беру керегін ескертті және бұл мәселеге қатысты нақты шешімді қабылдауды аудан әкімінің құзырына қалдырды. Жиында сондай-ақ ішімдік ішіп көлік басқарған шенеуніктің мәселесі қаралды. Қалалық ветеринариялық бақылау және қадағалау аумақтық инспекциясының басшысы еңбек демалысында болғанын мойындап, өз әрекетіне өкінетінін жеткізді. Өрескел әрекет үшін инспекция басшысы 15 тәулікке қамауға алынып, автокөлік басқару құқығынан 7 жылға айырылған. Кеңес мүшелері осыны ескере келе қатаң сөгіс беру жөнінде ортақ шешімге келді. Елдос Асан, Шыңғыс Жұмаханов, Аслан Мұзарап, Қызылорда телеарнасы.